Премьер-министрдің орынбасары Гүлшара Әбдіқалықова мен еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Бердібек Сапарбаев азаматтарды жеке сұрақтары бойынша қабылдады. Арнайы топ жұмыс сапарының бағдарламасына сәйкес көппалалы отбасыларында болды. Премьер-министр орынбасарының қабылдауында негізінен көппалалы аналар болды. Оларды толғандырған басты мәселелердің бірі баспана. Қабылдауға келген әр азаматшаны мұқият тыңдаған Гүлшара Әбдіқалықова бірінші кезекте олардың әлеуметтік жағдайларына баса назар аударды. Атап өтерлігі, көппалалы аналардың кейбірі үй шаруасында болса, ал енді бірі балалардың көптігіне қарамастан кәсіпкерлікпен айналысуда. Гүлшара Әбдіқалықова атап өткендей, семейде тұрғын үй мәселесі біртіндеп шешіліп келеді. На семей қаласының өзінде белға аз қамтылған көп балалы аналарға 40 пәтер берілетін болады. Осындай 80-ге жоқ пәтер Өскемен қаласында да көзделіп отыр. Көппалалы отбасыларға әлеуметтік қолдаудың қаншалықты көрсетіліп жатқандығын көру мақсатында премьер-министрдің орынбасары, еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі, облыс әкімі Даниал Ахметовпен бірге 18 бала тәрбиелеп отырған Виктор мен Ольга Кандыбаның үйінде болды. Таяуда аймақ басшысының қолдауымен оларға шағын автобуспен 5 жер телімі берілген болатын. Отбасының тұрмыстық жағдаймен танысқан үкімет өкілдері жанұяға табыс пен денсаулық тіледі. Спасибо за детей, во-первых. Көп баланы тәрбиелеп өсіріп отырғандарыңызға алғыс білдіреміз. Даниал Кенжетайұлының айтуынша, сіздерге қолдау көрсету мақсатында жәрдемақымен жер берілген, көлікпен де қамтылыпсыз. Мұның барлығы балаларыңыздың игілігі үшін, жақсы білім алып, үлкен азамат пен азаматша болсын деп тілейміз. Көп рахмет сіздерге. Так что во благо нашей страны. Хорошо, что дети. Балалардың болғаны қандай жақсы, 5 жер телімін сұрап еді. Бұл дегеніміз еліміздің 5 азаматы баспаналы болады деген сөз. Сондықтан құрылыстарыңызды белсенді жүргізіңіздер. Былтыр Даниал Кенжетайұлына ата-аналарымыздың осы жерде туып өскені туралы айтқан болатынмын. Бізде осында туып өстік, енді балаларымызды өсіріп жеткізіп отырмыз. Туған жерге деген сүйіспеншілігіміз ерекше, сондықтан үй салып осында тұрғымыз келеді. Қамқорлық танытқандарыңызға ризашылығымызды білдіреміз. Семейдегі жұмыс сапарының соңында Гүлшара Әбдіқалықова ат басын Ақсай елді мекеніне бұрды. Онда ол өз қаржысына көппалалы Индира Қотырбаеваның отбасына арнап үй салып берген құрылыс фирмасының директоры Гүлназ Ахметовамен кездесті. Семейлік кәсіпкердің әлеуметтік жауапкершілігін жоғары бағалаған премьер-министрдің орынбасары мұндай игі бастамаларды алдағы уақытта да қолдау керектігін атап өтті. Гүлназ Қаукен, Ильяс Сабитұлы, Семей телеарнасы.